елімізде ұлттық табиғи парктердің аумағына кіру ақысы келесі жылдан бастап өзгереді жаңа өзгерістерге сәйкес төлем сомасы ерекше қорғалатын аумақта болған әрбір күн үшін есептеледі яғни жаяу жүргіншілер мотоциклдер мопед квадроциклдер мен жеңіл көліктер бір айлық есептік көрсеткіштен төмен яғни 300 бен мың ә, теңге көлемінде төлейді ал автобустар мен жүк көліктері бір айлық есептік көрсеткіштен жоғары соманы үш мен он мың теңге аралығында төлеуі тиіс бұл өзгерістер 2024 жылдан бастап күшіне